Жаңа заман жастары тақырып аясында облысқа танымал кәсіпкерлер мен студенттердің пікірталас кездесуі өтті. Жиында бизнес өкілдері өз саласының шыңына жету жолына тап болған кедергілерге қалай төтеп беру керек екенімен бөлісті. Әрмен қарай тілші жалғастырсын. 26 жасыма шейін футбол ойнап, соның арасында өзім завод аштым. Үлгеріп, етке деген продукцияны білетін шығарсыздар. Сол еткеді біз Таразда бірінші айландырдық та, қазір Алматыдамыз. Бір 4-5 жыл тағы жұмыс істеп Алматыны жауласақ, одан ары қарай уже шетелге шықсақ. Рухтастар кейсі жастар сессиясы еркін форматта табиғат аясында өткізілді. Облысқа белгілі кәсіпкерлер мақсатқа жету жолындағы түрлі кедергіні қалай жеңуге болатындығын айтты. Ол үшін алдымен мақсатқа деген жігер керек, содан кейін тыңбай еңбек ету керек. Мен өзім повармын, аспаз. Қазір айтады жаңағыдай, ой, жұмыс жоқ, басқа дейді. Басам деле жұмыс өте көп. Просто мен мысалы өзім жастармен прямой жұмыс істеймін. Жастарға бір қазір риза болатын тіл мәселесінде. Мен риза боламын. Кейде маған деп, аға, ассалаумалейкум, хабарландырма бойынша аспазға орын бар ма екен? Мен кісіге жаңағы қазақшам жетпей қалды, өзім ұялып кетемін. Мен жастарға сол нәрсеге риза боламын. Тіл мәселесін көтергенде. Іс-шара барысында жас буынның бойында жиі жіберер қателіктер сөз болды. Сондай-ақ осындай жиындар жастар қалауымен көптеп ұйымдастырылатыны тілге тиек етті. Дәурен Доғдырбай, Қанат Бақытұлы, Жамбыл Ньюс.